Бала сырттан уланып келсе де таяқ жейтін мектеп асханасындағылар. Сондықтан білім ұяларының алдындағы қаптаған дүкендер мен тамақтану орындарына да талап күшейтілсе. Тұрсан қалалық санитариялық-эпидемиологиялық бақылау басқармасының ұйымдастыруымен өткен семинарда кәсіпкерлер осындай бастама көтерді. Асхана улануы мен тұмаудың алдын алу тақырыбымен өткен жиында өткір респираторлық вирустық инфекциядан қорғану және мектеп асханасындағыларға санитарлық талаптарды сақтау жақтары түсіндірілді. Семинарда қоғамдық тамақтану орындары мен мектеп асханасындағы санитарлық талаптар, оларға қойылатын негізгі мақсаттар мен міндеттер түсіндірілді. Азық-түлік пен тез бұзылатын тағамдарды қандай жағдайда сақтау керектігі айтылды. Дей тұрғанмен мектеп асханасындағылар талап бәріне бірдей қойылса деген ұсыныстарын жеткізді. Өйткені ойын баласы үзіліс кезінде не жолай басқа дүкендер мен тамақтану орындарынан ас алып жеп, уланып келу әбден мүмкін. Соңында білім ұясы мен мектеп асханасындағылар кінәлі болып шығады. Сондықтан талап бәріне бірдей қойылса дейді кәсіпкерлер. Әр мектептің алдында өзі 3-4 жаңдай бутиктер, магазиндер болады. Сол магазиндерден балдар ертең уланып қалса, басқа да ауырып қалған жағдайлар болады. Соны айналып келгенде спрос талапты бізге қояды да, ол жаққа бара алмаймыз дейді, ол жаққа айта алмаймыз дейді, бізге айта алады. Сонда бала ертең ауырып басқа жағдай болып жатса, мектеп асханасынан бала ауырып келді, жаңағыдай бір мәселелерге ұшырады деген сияқты сөз бізге келіп тиеді. Сол мәселе осы күнге шейін әлі несін жауабын таппай жатыр. Санитар дәрігерлер семинарда кәсіпкерлер тарапынан қойылған сұрақтарға жан-жақ жауап берді. Олардың ұсыныс тілектеріне құлақ асты. Негізгі білім ұяларындағы асханалар мен қоғамдық тамақтану орындары дүкендерге қарағанда маңыздылығы жоғары нысандар санатына жата деген. Сондықтан да тамақтану орындарына қойылатын талап та жоғары дейді мамандар. Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігінің 2020 деген бюроға бар. Сол жерде бізде нысандардың тізбесі анықталған. Яғни маңыздылығы жоғары нысандар, маңыздылығы елеусіз нысандар болып бөлінеді. Ол жерде маңыздылығы жоғары нысандар болып, атап айтқанда осы мектептің асханалары кіреді. Ал маңыздылығы елеусіз нысан тобына олар жаңағы кішкентай жаңағыдай дүңгіршектер, азық-түлік дүкендері, олар маңыздылығы елеусіз нысан болып кіреді. Сондықтан оның айырмашылығы сода. Қойылатын талап жалпы Қазақстан Республикасында заңдар бәріне ортақ, дегенмен де бұл жерде жаңа маңыздылығы жоғары нысан болғандықтан мектептің асханаларына қадағалау күшейтіледі. Себебі ол жерде тәуекел аурушаңдықтың жүруі, тамақтан улан тәуекелі жоғары болып табылады. Күзде өткір респираторлық вирустық инфекцияның маусымы басталатыны белгілі. Сондықтан оның алдын алсақ, тұмаудың таралуына жол бермеуге болады дейді мамандар. Жыл басынан бері Түркістан қаласында жоғары тыныс жолдарының қабыну аурулары бойынша 265 жағдай тіркелген. Оның 133-і 14 жасқа дейінгі балалар еншінде екен. Жалпы алғанда Түркістан қаласындағы жоғары тыныс жолдарының қабыну аурулары бойынша эпидемиологиялық жағдай қалыпты дейді санитар дәрігерлер. Ал биыл 28845 адамға тұмауға қарсы екпе жасау жоспарланған екен. Оның 3800-і медицина қызметкерлері болса, 1245-і жүкті әйелдер. Қанат Чинспек, Рулан Рүстем, Мәнсүрхан Асылбек, жаңалықтар.